Оқу жылына екі апта қалса да құрылысы бітпеген мектептер әлі де бар. Сондықтан жаңа нысандар қыркүйекте емес, кешірек қолданысқа берілуі мүмкін. Үкімет басшысының сөзінше, әсіресе Түркістан мен Астана қалалары жұмысты уақытылы бітіре алмай жатыр. Бұған қоса 180 мектепте күрделі жөндеу жүргізілуде. Онда да кешігу бар. Сондықтан Ақмолада 7 мектеп, Павлодар және солтүстік өңірлерде 2 мектеп оқу жылына үлгермей қалуы мүмкін. Аталған өңірлер шұғыл шаралар қабылдау қажет. Нормаға сәйкес барлық құрылыс жұмыстары жаңа оқу жылының басталуынан 2 апта бұрын аяқталуы керек. Оқушылар таза әрі бояу иісі жоқ сыныптарға келуі тиіс. Тағы бір мәселе, әлі күнге дейін 3000-ға жуық мектеп қауіпсіздік жүйесімен жабдықталмаған, яғни бейне бақылау стандартқа сай емес, дабыл түймелері орнатылмаған, турникеттер мен лицензиялық күзет жоқ. Осыған орай бірқатар басшыға айыппұл салынды. Ішкі істер органдары 5620 мекеменің қауіпсіздік жүйелерімен жабдықталуын тексерді. Нәтижелері бойынша 2900 объектінде бұзушылықтар анықталды. Бұл негізінде бейнебақылау жүйелерінің стандарттарға сәйкес келмеуі, дабыл түймелерінің жоқтығы, турникеттер мен лицензияланған күзетін болмауы. Барлығы 24 басшы жауапқа тартылды, 5,4 миллион теңгеге айыппұл салынды. Қалғандары бойынша кемшіліктерді жою туралы ұйғарымдар енгізіледі, тексерулер жалғасуда.